Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев айбын республикалық әскери патриоттық жастар жиынының ашылу салтанатына қатысты. Президент әуелі әскери полигонда құрылған далалық лагер жұмысымен танысты. Ізінше соңғы үлгідегі қару жарақтардың көрмесін тамашылады. Представляю вашему вниманию размещение личного состава воспитанников военно-патриотического клуба Айбын. Айбын республикалық әскери патриоттық жастар жиыны осымен 5 жыл қатарынан ұйымдастырылып отыр. Оған қатысуға еліміздің әр өңірінен 700-ге жуық жеткіншек келген. Дені әскери училищеде білім алатындар. Одан бөлек, әскери кафедраларда оқып жатқаны студенттер де өздерінің бақтарын сынауға келді. Жас сарбаз қозғалысы осыдан 4 жыл бұрын елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың пәрменімен құрылған. Қазір оған 170 мыңнан аса өрен мүше екен. Жарыстың ашылу салтанатына қатысқан мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев кейінгі буынға мол сенім артылып отырғанын жеткізді. Біз тәуелсіз еліміздің айбынды жастарына әрқашан зор үміт артамыз, сенеміз. Қазақстанның әрбір жетістігі өздерің сияқты жас өрендердің алаңсыз жарқын келешегі үшін жасалған қадам. Бүгінде біздің елімізге барша әлем қауымдастығы құрметпен қарайды. Мемлекетіміз қарқынды дамуда. Мұның бәрі тарихи тұрғыдан алғанда қысқа мерзімде атқарылған табанды еңбектің нәтижесі. Еліміздің жетістерін еселеп, абыройын арттыру сіздердің отан алдындағы қастерлі борыштарыңыз. Жақсы дәстүрге айналған Айбын әскери патриоттық жиыны отаншыл жастарды адал қызмет етуге, ел қорғаны болуға тәрбиелейтін дәл осындай бірегей алаң.